Алақшта Мұхтар Әблязов пен Виктор Храпуновқа тиесілі $10 миллион бұғатталды. Бұл еліміздің әділет министрлігі, Бытабанов пен Алматы әкімшілігінің бірлескен әрекетінің нәтижесі деп хабарлайды әділет министрлігі. Қазіргі кезде ақш-тың федералды соты мен Нью-Йорк штатының соты оқшауландырылған активтерді Қазақстанға қайтару бойынша жұмыс жүргізіп жатыр. 2014 жылы Алматы қаласының билігі Виктор Храпунов пен онымен сыбайлас тұлғаларға қарсы ақштағы Калифорния штатының сотына арыз түсірген болатын. Сот ісі барысында Қазақстаннан заңсыз шығарылуы ықтимал активтер анықталған. Әділет министрлігі таратқан ақпаратқа сай қылмыстық қудалаудан және ұрланған қаражаттың тәркіленуінен құтылмақ болған Виктор Храпунов пен Мұхтар Әблязов ақш құзыретінен активтерін шұғыл шығару мақсатында мүліктерді жапа тармағай сата бастаған. Атап айтқанда Нью-Йорктегі қонақ үйді қайта құру жобасында айтарлықтай жеңілдіктер жасалған. Құйылған $40 миллион орнына Әблязов пен Храпунов өз үлестерін $21 миллион сатуға асқан. Алайда банкир мен екі әкім құрылысқа жауапты адамдармен сөзге келе алмай, араларында дау шығып аталмыш іс сотқа дейін жеткен көрінеді. Осы арада іске еліміздің әділет министрлігі Бытабанов пен Алматы әкімшілігі араласып жобаға жұмсалуы тиіс $21 миллионның жолы кесілген.